Амансыздар ма, құрметті көрермендер, тікелей эфирде саулыққа жол іздейтін теледәрігер. Бүгін 12 мамыр халықаралық медбикелер күні. Айта кеткен жөн, бүгінде отандық медицина саласында 160 мыңнан аса медбике қызмет етеді. Республика бойынша жыл сайын стационарға 2,5 миллион адам амбулаториялық ем қабылдағы, 137 миллион адам жедел жәрдем қызметінің көмегіне, ал 6 миллионнан астам адам осы медбикелердің көмегіне жүгінеді екен. Медбикелердің жұмысының қаншалықты ауыр әрі жауапты екенін осыдан ақ байқауымызға болады. Ал енді мерекелеріңіз құтты болсын дейміз. Біз бүгінгі хабарымызды бастаймыз. Алдымен аңдатпа. Бір ай бойы ораза ұстағаннан кейін қалыпты дұрыс тамақтану режиміне қалай көшу керек? Денсаулық үшін ұйқының маңызы қандай? Денсаулыққа қандай ұн пайдалы? Аштықсыз нан пісіруді бүгін көрсетеміз. Қасиетті Рамазан айының бүгін соңғы күні, қымбатты көрермендер. Ертең ораза айт мерекесі басталады. Үш күн айттаймыз. Бір ай бойы ауыз бекіткен жандар асқазанға күш түсірмей, дұрыс тамақтану режиміне қалай көшуге болады? Бүгін осы сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Студияға келген мамандармен таныс болыңыздар. Диетолог Арай Әмре және терапевт дәрігер Малика Талғатқызы, қош келдіңіздер. Қымбатты көрермендер, сауалдарыңыз болса, студияға хабарласыңыздар. Иә, бір ай бойы біз тамақтану режимін өзгерттік, ауыз бекіткен жандар, ұйқымыз өзгерді. Жалпы осы 30 күн ішінде ораза ұстаған жандардың ішкі ағзасында қандай өзгерістер болды? Асқазаны кішірейді ме? Жүрегі, соғысы өзгерді ме? Қан тамырлар жүйесі? Жалпы не өзгеріс болады осы бір айдың ішінде? Саламатсыздар ма, мен терапевт дәрігермін. Ораза айында жалпы 4 кезеңге бөлінеді адам ағзасының өзгерісі. Ол бірінші, екінші күндері ораза ұстаған тұтқан адамдарда жалпы жүрек бәсеңдеп, қант деңгейі қанда төмендеп, бас ауруы, жүрек ауруы, кішкене жағымсыз әлсіздік сезімдері болады. Және де екінші кезең ол 7 мен 15 күн аралығында, сол уақыт аралығында гликоногенез салдарынан бізде кішкене аутолиз процесі іске асады. Ол аутолиз деп отырғанымыз ішкі шіріген тіндердің жалпы ыдыратып, жаңа тіндердің ағзаның жалпы өзін өзі емдеу деп аталады. Содан кейін 15 күннен 30 күн аралығында ол тұрақтылық фазасы. Тұрақтылық фазасы деп отырғанымыз ол қуаттанып, жалпы аутолиздық деңгейден өтіп, ағзаның тура өзін өзі емдеп, жаңа өмірге келіскен жолы. Осы өзгерістер жалпы адамның Рамазан айынан кейін жаңару процесінің бастапқы кезеңі болып табылады. Жақсы, Малика Талғатқызы. Ал енді Арай ханым, біз бір ай бойы өзімізді тамақтан шектедік, иә? Енді үш күн айттаймыз, мереке, дастархан жайлады, одан кейінгі өмірде де асап-асап тамақ жегеніміз дұрыс бола ма? Қалай дұрыстап тамақтансақ болады, сізден сұрайық. Жалпы осы ораза кезінде бір ай бойы бұны ашығу деп айтамыз. Ашығудың түрлері өте көп. Сумен ашығамыз, интервалдық ашығу түрі болады және толықтай ашығу. Дәл осы ораза бізде толыққанды ашығуға жатады. Адам толыққанды ашыққаннан кейін біздің ағзамызда барлығымыз білеміз, инсулин деген гормон болады. Яғни біз тамақты толыққанды асқазанымызды алатын болсақ, біздің асқазанымызға күнделікті әрбір 3 сағат сайын, әрбір 4 сағат сайын тамақ түспегендіктен асқазандағы инсулин гормоны жалпы қандағы ол төмендей бастайды. Соның салдарынан біздің асқазанымыз өздігінен жұмыс жасайды. Және мында қарап отырсаңыздар, біз көп тамақ жеген кезде тамақтың барлығы тоқ ішегіміз бар, аш ішегіміз бар. Осы тоқ ішекпен аш ішегіміз былай айтқан кезде қоқыс жәшігіне айналып, барлық тамақтар осының ішінде қалып кетеді ғой. Сол барлық тамақтарды тазалауға ораза кезіндегі ашығудың маңыздылығы өте жоғары. Мүмкіндік туады деген. Осы 30 күннің ішінде біздің ішектеріміз тазарды, асқазанымыз кішірейді былай айтқан кезде. Кішірейген асқазанымызды біз ораза біте салып қайтадан созып жіберетін болсақ, біздің ағзамыз стресс алады. Стресс алғандықтан ол асқазан, кішкентай болып тұрған асқазан қайтадан үлкен болып созылып кеткеннен кейін басқа да бұрынғы ауруларымыз екі есе қозып кетуі мүмкін.
Сол себепті де жалпы асқазанды алып қарайық, я, қазір мен сіздерге көрсететін болсам, біздің асқазанымызда өзі үш бөліктен тұрады. Бұның бір бөлігінде бізде мында тамақтар болу керек асқазанымыздың. Ал енді бір бөлігі бұл су болу керек асқазанымызда. Және асқазанымыздың бір бөлігі тек қана ауаға толып тұру керек. Ал ол кірген ауа бізде газға айналып кетпейді ме? Ішіміз қампиып, ауасы толып тұрса, жоқ, ол нормада ауа болуымыз керек пе? Жайсыз сезінбейміз бе? Бұл жерде біз ешқандай да өзімізді жайсыз сезінбейміз. Себебі тамақтанған кезде біз дұрыс тамақтануымыз керек. Яғни бұл жерде енді ораза бітті, айт мерекесі деп, ораза кезіндегі судың мөлшерін көп адамдар дұрыс орындай алмай қалды. Соның салдарынан көп адамдарда тері құрғауы бола бастады, беттері құрғап жүреді, немесе жаңаға қолдары көп құрғап кетеді, жарыла бастады. Немесе адам ағзасындағы жасушалардың жаңаруына байланысты біз тырнақтан байқасақ болады. Өлі жасушалар тырнақ арқылы, мысалға тырнақ сыңғыш болатын болса, ол әрине бірінші гемоглобиннің төмендеуінен және осы өлі жасушалардың шығуынан болады және судың жетіспеуінен. Сол себепті енді біз оразадан кейін судың мөлшерін қазір жаз айы келе жатқандықтан 40-қа көбейтеміз. Бұрын тек қана судың күнделікті мөлшерін 30-ға көбейтетін болсақ, қазіргі таңда судың мөлшерін біз салмақ, өзіңіздің салмағыңызды көбейтесіз 40-қа. Сол кезде біздің тәуліктік нормасы, судың нормасы шығады. Міндетті түрде сол нормасы. Біздің көрермендер ойлайды, мысалы, ауа өкпемізге керек, миымызға керек, асқазанға ауаның қажетіне деп. Асқазанға ауа қалай барады деу мүмкін? Негізінде ауа... Арай ханым, сіз мысалы, мына жерге 50-60 килограмм адамға қанша су ішетін жазып кетсеңіз? Ауаның адам ағзасына және де асқазан, ол бүкіл адамның тұрақты жүйесі ғой, адам денесі тек қана өкпеден ғана, мидан ғана, жүректен ғана құралмайды, ол асқазаннан да құралады. Асқазан ол ең бірінші ауаға өте керек ауа. Себебі ол не деп отырғанымыз, ол ауаның деңгейі жалпы қоректік заттар қанша қабылданды, соларды дұрыс қорыту, сіңіру және сұрыптау жалпы ол асқазаннан бұлай қарай 12 ішектен, 9 ішектен ары қарай қорытылу процесі жүреді ғой. Соның дұрыс сіңірілу және қорытылу және де шығарылу деңгейінің дұрыс септігін не көмектеседі. Сол себепті ауаның да көлемі өте қажет. Жақсы, мінеке 60 килограмм адам жазда оны 4-ке көбейткенде 2 де 400 миллиграмм су ішу керек. 2 литрдан көбірек тұтынамыз. Нешеге дейін ішуіміз керек уақыты? Ұйықтарға дейін шебереміз. Ұйықтар алдында 4 сағатқа дейін біз толықтай тамақты да, суды да ішіп аяқтауымыз керек. Яғни сіз ұйықтаған кезде асқазаныңыз бос және жеңіл ұйықтауымыз керек. Түсінікті. Жақсы. Мінеке қымбатты көрермендер, бұл да пайдалы кеңестер, естеріңізде сақтап алыңыздар. Енді ораза ұстаған жандардың сапарға шығуына және денсаулығына байланысты ауыз бекіткен қарыз күндері болады. Иә, қарыз күндерді келесі ораза айы басталатын кезде ұстайтындар бар, есіне түсіп. Ал енді бірі бірден ауыз бекітіп кетеді. Қайсысы дұрыс, оны бізге қазір Нұр Астана мешітінің наиб имамы Нариман Исенов айтып берсін. Экранға назар салайық. Белгілі бір себептер байланысты ораза ұстай алмай қалса бірнеше күндер, онда негізінде Рамазан айы біткеннен кейін 3 күн айттан кейін өзіміздің қаза болған оразамызды дереу, мысалы үшін 5 күн ұстай алмай қалса, сол 5 күнін оразасын күнбеугін ұстаған абзал болады. Ал енді белгі бір себептер байланысты, егер де сол уақыттарда ораза ұстай алмай қалса, онда кейінге қалдыруға болады. Бұған дәлел Айша анамыз, Алла болсын, разы болсын, осы Рамазан айында қалған қаза оразаларымды мен Шағбан айында ұстап өтеп берімді. Шағбан айы деген 11 айдан кейін. Яғни Рамазан айына бір ай бұрын қалған уақытта солайда ұстаған екен. Сондықтан да міне, егер де кісі бір түрлі белгі себептермен ұстай алмай қалса, онда осы кейін ұстап беруге болады. Шауал айы деген мына Рамазан айы біткеннен кейін Шауал айы басталады. Пайғамбарымыз хадисі бар, сахих
муслимді келтіреді. Кімді-кім Рамазан айы біткеннен кейін Шауал айының 6 күн ораза ұстаса, бір жыл оразтағыны сауап алуға болады, алады дейді. Ал енді бұны қай уақытта бастап кетсе болады, яғни айт 3 күн, Рамазан айты со 2-ші күннен бастап оразасын ұстауға болады. Енді арай, біз үш күн айттаймыз, туыстарымызға барамыз, жақындарымызға барамыз, енді мүмкіндігінше қыдырмаймыз, көп адам болып, карантин талаптарын сақтауымыз қажет, бірақ дегенмен де енді дастархан жайылып, көзіміз неше түрлі жақсы, әдемі, көздің жауын алатын тамақтарды көрген соң бәрін жегіміз келеді. Бұл жерде, әрине, ол тамақ тану керек. Ең бірінші оразадан кейін тамақтанған кезде тамақтанар алдында 30 минут бұрын міндетті түрде бір стакан су ішіп алуымыз керек. Сонда біздің асқазанымыздың жартысы суға толады және міндетті түрде көкөністерді, жеміс-жидектерді, яғни біз ең бірінші салаттарға өзіміздің асқазанымызды толтырамыз. Бұл жерде енді бауырсақ, шелпек дегендерді кішкене шектеу керек. Себебі сіздің қазіргі таңда өзіңіздің толық ішек құрылысыңыздың барлығы тазарып тұрған кезде қайтадан оның барлығын жауып тастамауымыз керек. Сондықтан біз асқазан жұмысын одан да жақсартатын табиғи талшықтарға бай клетчатка деп айтамыз. Көкөністерді, жеміс-жидектерді көбірек тұтынсақ, өзіміздің асқазанымызға көмектесіп түрлі аурулардан айыға аламыз. Әрине, айт мерекесі кезінде дастарханды бауырсақсыз, жетін ансыз елестету мүмкін емес, ал енді біз бағдарламамыздың келесі бөлімдерде аштықсыз денсаулыққа пайдалы бауырсақтың қамырын қалай илеуге болатынын көрсететін боламыз. Дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар, сұрағы бар екен. Сәлеметсіз, сізді тыңдап тұрмыз. Эфирдесіз. Аты жөніңіз қайдан хабарласып тұрсыз? Атым Айару, Түркістан қаласынан хабарласып тұрмын. Менің проблемам осы ішкі жүйемде үлкен дәретке шығу өте аз. Соған баланста хабарласып тұрмын. Не істеуге болады? Бір күнде бір рет ішін орнына мен көбінесе 4-5 күнде бір рет барамын. Сіз ораза ұстадыңыз ба? Иә, оразаға ұстаған дейінде, кейінде сол проблема менде. Өзгеріс жоқ. Айару, сәлеметсіз ба? Жалпы неше уақытқа созылды сізде бұндай созылмалы ішқату запор деп айтамыз, қанша уақыт болды сізде? Осылай ес жиғалы бері солай менде. Көбінде іш өткізетін, шөптерді ішіп. Кішкентай кезіңізден бастап босанғансыз ба? Жоқ, мен жас қызбын. Жасыңыз? Жасым 20-да. Жасыңыз 20-да, яғни туылғаннан бастап, егер де сізде іш қату мазалайтын болса, біз міндетті түрде анатомияға егер де қарайтын болсақ, бізде ішектің өзінің нормасы үлкендеу болып келеді. Сол кезде, егер жас кезінен бастап болатын болса, міндетті түрде біз ішекті тексертеміз. Егер де ондай проблема болмайтын болса, сіз қазіргі таңда өте көп іш айдайтын шөптерді, дәрілерді ішіп, үнемі пайдаланып, өзіміздің асқазанымызды өздігінен ішектердің жұмыс жасамайтындай қылып тастаған. Сондықтан да мүлде әсіресе көбісі қолданатын сенна деп айтады, шөпті көбісі қолданады. Бұл шөпті дәрігердің рұқсатынсыз қабылдауға болмайды. Бұл керісінше сіздің іш қату проблемаңызды одан сайын ұлғайтып жібереді. Созылмалы дертке алып келеді, аяғы осындай болады. Сол себепті сізге пселиум немесе клетчатка деп айтамыз. Кәдімгі клетчатканы сатып алып, бірақ клетчатканы ішкен кезде, егер де сізде күнделікті судың мөлшері 2-4 болатын болса, сіз оған тағы да 1/2 литр суды көбірек қосып ішуіңіз керек. Және міндетті түрде әрбір тамақтанған сайын сіздің рационыңызда жасыл шөптер болу керек. Шөп шаламға бай болу керек рацион. Айару, сіз көкөністерді, жеміс-жидектерді үнем тұтынып тұрасыз ба, суды көп ішесіз ба, осының барлығына көп назар аударуымыз керек. Диетолог айтқан барлық кеңестерді орындаңыз. Келістік пе? Иә. Жақсы, рахмет хабарласқаныңа, Айару. Дәрігерлер тіпті тәтті әрі зиянды кәмпиттерді құрамымен алмастырып, оны құрма мен шайды тәттілеп ішуге болады дейді. Енді ораза ұстаған кезде біз ауыз ашқанда алдымен құрма жейміз. Оның қандай пайдасы бар? Экранға назар салайық. Рамазан айында бәріміз сүйіп жейтін құрманың құрамында ағзаға қажетті 23 аминқышқыл бар. Ұйқы сапасын, мидың жұмысын жақсартып, қартаюдың алдын алатын триптофан, асқазан жұмысын жақсартып, қышылды басатын глутамин, рак ауруларының алдын алып, жүрек жұмысын жақсартатын селеноцистеин аминқышқылдары.
Дүкеннен 200 грамм құрма алғанның өзінде ағзаңызды осы аталған амин қышқылдармен байыттым деп есептеңіз. Ғалымдар зерттегелі 10 дана құрма жеу арқылы ағзаға қажетті магнийдің бір күндік нормасын, темірдің жарты, кальцийдің 4-тен 1 бөлігін алуға болатынын анықтаған. Құрмадан алатын глюкоза, фруктоза, B5 дәрумендері ағзадағы ашығу сезімін басады. Және құрамында холестерин болмағандықтан калориясы да өте төмен. Сондықтан артық салмақтан сақтану үшін ас мәзіріңізден тәтті тағымдарды ысырып, орнын құрмамен алмастыруға болады. Құрма асқазанда тоқтық сезімін сыйлайды, сондай-ақ ағзадағы зиянды амебалармен күресіп, ауру тудыратын бактерия, микроб, паразиттерді жоятын қасиеті де бар. Құрманың дәмді тәтті екенін білен, бірақ оның микробтармен, паразиттермен күресетінін бірінші рет естіп тұрмын, Арай ханым. Біз енді бір тәттіні жесек кейде тоқтай алмай қаламыз ғой, рас. Өзімде бір шай ішкен кезде бір емес 4-5-6 құрма жеп қоятын кездер болады. Бұның мөлшері болу керек қой негізі, бір күндік тәуліктік мөлшері. Иә, әрине, бұл құрманың құрамында қант болмағанмен табиғи фруктоза болады. Табиғи фруктоза ол да қантқа жатады. Кез келген тәтті нәрсе біздің ағзамызға түскен кезде инсулин гормоны көбейіп, соның салдарынан адам одан сайын тәтті жегісі келіп отырады. Сондықтан біз күнделікті жеген кезде қазіргі таңда құрманың қандай сорт екеніне де аса қатты назар аударуымыз керек. Егер құрма бұзылып кеткен болса, ондай құрмаларда кішкене иіс шығып тұрады деген сияқты, ол да бірақ дәмі жағынан білінбейді. Тек қана біз иісі жағынан айыра аламыз, және суы шығып тұрады. Ондай құрмалар табиғи емес жолмен жасалған болғандықтан, оның шырыштанып тұрады, оған қант қосылған болып табылады. Сондықтан біз құрманы алған кезде жалпы құрғақ құрмаларды күніне 50-60 грамм жеуімізге болады. Егер қатты тәттіге құштарлығыңыз артып тұрса, 100 граммнан асырмауымыз керек. 100 граммнан асырмаймыз. Бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз сізді. Аты жөніңіз қайдан хабарласып тұрсыз? Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер бе? Аха, айта қойыңыз. Ақтөбе қаласынан Гауһар есімім. Иә. Қандай сауалыңыз бар? Құрма ораза қалу болсын. Аха, сізде де. Менде бір сұрақ бар еді, мен жолдасым күнделікті мына ұйықтаған кезде қорылдап ұйықтайды. Ораза ұстап, қазір міне оразасы аяқталайын деп жатыр бұйырса. Енді күнделікті қалыпты, күнделікті жаңағы өмір неге қалыптасамыз ғой, енді оразадан кейін иә сол кезде қайтадан басталады. Осы оразаны ұстағанына бір 3-4 жыл болды. Ораза ұстаған кезде қояды да қорылы, ұйықтап ораза біткеннен кейін басталады қайтадан. Не себеп, не әсер етуі мүмкін деп ойлайсыз? Малика Талғатқызы, қорылдау ораза кезінде басылып қалады да сосын қайтадан шығады дейді. Бұл тамақтануға, режимге байланысты болады ма? Иә, әрине, негізі ораза кезінде неге бізде ұйқының дұрысталуы, жүрек қан айналым жүйесінің бұзылысы, артериалды қан қысымы жоғары адамдарда, қан диабеті бар адамдарда, және де осындай тыныс алу жолдарының созылмалы аурулары бар адамдарда, барлық өзінің созылмалы аурулары тынышталып, және де ақыл ес сергектілігі артып, осындай баяулайды созылмалы аурулары. Неге десеңіз, өйткені ол Рамазан айында тек қана тамақтан арылу ғана емес, ол бүкіл жан дүниесін тынықтыру деп отырғанымыз, ол өзін өзі адам емдей бастайды. Сол себепті осы созылмалы аурулар бәсеңдей бастайды. Ал қайта оралу және де қайта өз деңгейіне келу деп отырғанымыз, ол адамның жалпы күн тәжірибесінің режимінің бұзылысы салдарынан қайттан өз септігіне келеді. Гауһар, біздер қазір ұйқының да осы денсаулыққа маңызы туралы айтатын боламыз. Тағы да қосымша сұрақтарыңыз болса, редакторға телефон номеріңізді қалдырсаңыз болады. Енді америкалық ғалымдар 15 жыл бойы 68 мың емделушіні бақылап, тәулігіне 5-6 сағат ұйықтайтындар, 7-8 сағат ұйықтайтындарға қарағанда семіздікке икемдігін бар екен анықтаған. Енді ораза айында біздің ұйқы режимімізде бұзылды, оны жасырмаймыз. Енді оны қалай қалыпқа келтіреміз? Шағын үзілістен соң айтамыз. Бұл саулыққа жол іздейтін теледәрігер. Тікелей эфирде саулыққа жол іздейтін теледәрігер. Рамазан айынан кейін ораза тұтқан көрермендер болса, қалыпты өмірге қалай ораламыз, қалай дұрыс тамақтанамыз, ұйқы режимін қалай қалыптастырамыз, осы сұрақтарға терапевт және диетолог мамандар бүгін студияда жауап беріп жатыр. Дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық.
Қайдан хабарласып тұрсыз, қандай сауалыңыз бар, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба. Айта қойыңыз. Мен Түркістан облысынан хабарласып тұрмын. Жасым 31-де, есімім Меруерт. Маған осыдан 2 жыл алдын бауырында май басқан деп етті. Ол кезде азырақ емді басып келатыр деп еді. Онда онша мән бермей, емделмегенем. Кеше 3 ай алдын тағы өзіге түсірген кезде бауырында ұжы майдың мөлшері көбейген деді. Қазір оразадамын, салмағым 90 кило шығып атыр. Кеше оразадан кейін 7 кило тастадым. Негіз 65 кило болуым керек екен өзімнің салмағымды. Бұлайша диетаға, ешқандай диетаға отырған жоқ, тек майлы тамақтар 3 ай болып жеп атқан жоқтын. Жақсы, екі дәрігерде жауап берсін. Қайсыңыз бастайсыздар? Салмақ тастау керек, бауырды май басып кеткен дейді, одан да арылуы керек. Меруертке не айтамыз, қандай кеңес айтамыз? Ең біріншіден оразадамын дейді сол кісі. Оразада болғанның өзінің ережелері бар. Судың қалай қабылдайды екен? Суды қабылдаған кезде дене температурасы, асқазанның температурасы 38 градусқа дейін барады. Сол себепті судың да градустық деңгейі 36-37 градустық селседе суды пайдалану керек. Не үшін өт жолдарының және де метеоризм, здутияның пайда болуы болады? Ол себебі ашыған адам жалпы ауыз ашар кезінде суды ішет көбінесе. Суық су деген отырғанымыз жылы судан кішкене суықтау. Сол себепті біздің асқазанның жалпы сфинктерлерінің барлығы жиырылтады. Сол себепті бізде осындай. Бауыр басқан. Бауырды май басқан болып тұр. Сіз оны УЗИ-дан біліп отырсыз, қосымша анализдеріңіз бар ма, жоқ па? Жалпы сіздің салмағыңыздың өзі 90 килограмм болуы, және осыған дейін дұрыс тамақтанбағаныңыз, бұның барлығы жылдар бойы жиналған. Ол тек қана бауырды май басып тұрған жоқ, біздің толықтай біздің іш құрылысымыздың барлығын май басып тұр. Сондықтан да бұл кісіге менің кенесім дәл осы жобада, артықтан арыл жобасында да бізде сондай май басқан өте көп қыз-келіншектер болды. Барлығына жақсы көмектестік. Жеке сол бағдарламалардың барлығын YouTube-тан тауып қарасаңыз болады, немесе бізге жекеге шықсаңыз, толықтай анализдеріңізді барлығын қарап, жеке ас мәзірін, жеке сізге не істеу керек барлығын тағайындап бере аламыз. Меруерт, естіп тұрсыз ғой? Иә, естіп тұрмын. Жақсы. Бұл кісілерге қалай шығамын? Редакторларға телефон номеріңізді қалдырыңыз, сізге барлығын түсіндіреді. Рахмет хабарласқаныңызға. Көп көрермендеріміз осы Рамазан айында салмағымды тастап алайыншы деп ораза ұстайды. Бұл енді денсаулық үшін ашығудың пайдасы бар екенін біз айтып жүрміз үнемі. Енді қалыпты өмірге қайтып оралу үшін, дұрыс тамақтану үшін не істеуіміз керек? Дұрыс тамақтану пирамидасын тағы да бір көрермендерге түсіндіріп өтсек. Иә, міндетті түрде бұл жерде жалпы бізде дұрыс тамақтану пирамидасы бар. Сонымен қатар дұрыс өмір салтын сүру пирамидасы да бар. Соның ең бірінші тамақтанатын кезде, қазір дұрыс тамақтану пирамидасын көрсете кетейік. Біздің тамақтану рационымызда қара ұндардан жасалған, қатты ұндардан жасалған тамақтар болу керек. Және біз барлық картоп өнімдерінің барлығын тек майға қуырмай, бұл жерде дұрыс тамақтану дегеннен кейін тамақтарды дұрыс жасап жеудің маңыздылығы жоғары. Егер де біз берген тамақтардың барлығын майға қуырып жасайтын болсақ, құрамында ашытқысы көп болатын болса, онда әрине ол біздің ағзамызға зиян болады. Осы тамақтардың барлығын біз майға және суға қуырып жейміз. Сондай ақ біздің тамақтану күнделікті рационымызда міндетті түрде жеміс жидектер мен көкеністер болу керек күнделікті рационымызда, және кальциге бай тағамдар деп айтамыз. Біздің тырнағымыздың дұрыс қатты болуының барлығына осы сүт өнімдерінің маңыздылығы өте жоғары. Сондықтан да біз бұл жерде ет өнімдерін, сүт өнімдерін, ірімшік, сүт, айран, балық еті, құс еті және қызыл еттердің барлығын, жаңғақтарды күнделікті еттің барлық түрін жей беруіміз керек. Еттің барлық түрін жей беруіміз керек. Ет туралы қазір кішкене айтып өтем. Ал тәтті майлар және пайдалы тәттілер деп айтамыз. Майды жеген кезде
мен көп жағдайда естіп қалдым, үйдің сарымайын көпсі холестеринді көбейтеді деп жемейді екен. Май дегесін солай ойлаймыз ғой енді, я. Керісінше, 82%-тік майлылығы, 82%-тен майды біз тұтынуымыз керек. Ол біздің ағзамызға өте пайдалы. Және кәдімгі біздегі зығыр майы деп айтамыз, түрлі пайдалы майлардың барлығын өз рационымызға, зәйтүн майы барлығын қосуымыз керек. Ол рафинатталған болмау керек. Рафинатталмаған майлардың барлығын біз қолдана аламыз. Және 70%-дан жоғары какао өнімдері, ол шоколад болып табылады, сол тәттілерді міндетті түрде өз рационымызға қосамыз. Бұл жерде бізде осындай дұрыс тамақтану пирамидасы болады. Бұнымен қатар бізге күнде ерлікті қозғалыс, ол айтып жүрген ең кемі 10 мың шаг, және ұйқының маңыздылығы өте жоғары. Енді біз дүкен сөрелерінде сармай дегеннің барлығын кәдімгі ауылдағы сүттен тартқан немесе фабрикадан шыққан жақсы май деп ойлаймыз. 72-де 5 деп тұрады, 82-де 5 деп тұрады. Қайсысын тағы да бір көрермендерге айтайық, қандай пайызды майды алуымыз керек? Мүмкін жазып кетерміз. Май. Кәдімгі қолдың майы, ол енді түсінікті, ол табиғи май, жейміз. Я, ал енді дүкен сөресіндегі нанға жағып жейтін кәдімгі сары майдың проценттік пайызы 80%-тен жоғары болу керек. Басқасымен жазаймыз ба? Көрінбей жатыр, арай. Екіншісімен. Демек, соның құтыдағы сыртындағы жазуына назар аударамыз, я? Ең азы майлылығы 72%-пен 80% май болу керек. Сол кезде бұл майлардың барлығы біздің ағзамызға пайдалы болып табылады. Яғни терінің құрғамауына, шаштың түспеуіне, немесе шаштың жансызданып кетпеуіне, тырнақтарыңыздың дұрыс өсуінің барлығына бізге пайдалы майлардың маңыздылығы жоғары. Әрі біздің репродуктивтік гормондарымыз, миымыздың тең жарты бөлігі осы майлардан тұрады. Сондықтан майды рационнан шектемейміз. Бізде енді редакциямызға кейден андай да сұрақтар келеді. Майлы тағамдарды жемеймін, бірақ үнемі өтім толып кетеді, кекіре беремін деген секілді. Бұның ненің себебі, түсіндірсек? Оның барлығы, қараңыздар, сіздер өз рационыңыздан барлық майлы тамақтарды алып тастаймыз. Кез келген тамақты, егер де біз сүзбені, сүтті барып майсыздандырылған деген сүзбелерді, майсыздандырылған деген сүттерді пайдаланатын болсақ, оның майын бөлек алады және майсыздандырылып қалады. Бірақ майсыздандырылғанның ішінде крахмал өте көп болады және бізде көмірсутегі, углевод деп айтамыз. Яғни оның құрамында қант көп болады, былай айтқан кезде. Соның салдарынан біз өзіміздің ағзамыздағы барлық гормондарды, гормондар дисбалансы болғаннан кейін ол өттің жұмысы нашарлайды. Яғни өт ол осы барлық майларды өзіне жинап, барлығына бірдей бөліп отырады, ыдыратып отырады ағзадан. Сол кезде ол май түспегеннен кейін крахмал мен адам ағзасындағы қан көбейіп кеткендіктен өттің жұмысы бұзылып, өт толып кетеді. Түсінікті. Жақсы. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Сіз тікелей эфирдесіз. Аты жөніңіз кім болады? Айта қойыңыз. Роза. Роза апай, қандай сауалыңыз бар? Ешкі сүтін ішіп жүрім бір жылдан бері. Кешкісін жылтып бір стақан ғана ішемін. Соны қандай мөлшерде ішу керек, қандай жағдайды жылылай ма, әлсіз салқындай ма ішуге болады. Роза апамыз үлкен кісі, я бізге. Жалпы ешкі сүтінің қасиеті қандай? Өте жақсы қойылған сұрақ болды. Қазіргі таңда көбісі сыр сүтінің орнына ешкі сүтін тұтынады. Егер де біз ешкі сүті мен сыр сүтін салыстырып қарайтын болсақ, екеуінің де құрамында ол екеуінің құрамы бірдей, құнарлылығы да бірдей, белоктары барлығы. Бұл жерде тек сіңімділігі сыр сүтінен қарағанда ешкі сүтінің сіңімділігі 20%-ке жоғары деп айтсақ болады. Жеңілірек. Сондықтан бұл жерде біз үлкен кісілер болғандықтан ешкі сүтінсіз ұйықтар алдында емес, керісінше күндізгі уақытта ішіңіз. Себебі адамның жасы ұлғайған сайын кез келген сүт өнімдерінің құрамындағы лактоза деп айтамыз. Ол лактоза сыр сүтінде де бар, ешкі сүтінде де бар. Жас ұлғайған сайын адамның организмі лактозаны дұрыс қорыта алмайды. Сондықтан егер де біз бұл жерде үлкен адамдарға ешкі сүтін, сыр сүтін ұйықтар алдында беретін болсақ, іш қату немесе басқа да аурулар
бәрін туындауына келіп соғуы мүмкін. Ал егерде асқазанға ауыр болады. Сондықтан ешкі сүтін біз күндізгі уақытта сағат 11-ден 3-ке дейінгі уақыттың арасында күніне 200-250 миллиграмм тұтынғаныңыз дұрыс. Жылы күйінде. Жылы күйінде. Роза апа, сізге түсінікті болды ғой барлығы, иә? Апамыз түсінген шығар енді бізді көріп отыр. Егер де осы бағдарламаның толық нұсқасын көрем десеңіздер, YouTube-тан бүгін 1-2 сағаттан кейін жүктелетін болады. Міндетті түрде қарап алыңыздар. Енді өттің жаңағы қызметі туралы біз видео экран арқылы, LED экран арқылы көрермендерге тағы бір түсіндірейікші. Ал қоса қойыңыздар, мына тақтаны жылжытайық. Жалпы біздің өтіміз, қарап отырған болсаңыздар, қазір видеода өзі барлығы бөлінеді. Біздің майларымыз, яғни адам ағзасына түскен майлардың барлығы, жасушалар, майлар осылай біздің ағзамызда ыдырап жүреді. Оның жартысы қанға барады, жартысы шығады, холестеринге айналады. Өттің жұмысы біздің ағзамызға түскен барлық майларды, макро-микро элементтердің барлығын дұрыс әрбір ағзаға жеткізу болып табылады. Егер де біздің ағзамызда қант көбейіп кететін болса, майлы тағамдар, пайдасыз майлар көбейіп кететін болса, дәл осылай өт оны қайтадан жібереді. Өт толғаннан кейін басқа да біздің ішек жолдарымызға, жаңа бауырымды май басқан деп айтты ғой, сол бауырға барып майлардың барлығы жабысып, адамның белі үлкейе бастайды. Яғни біздің толықтай ішіміздің барлығы дәл осындай майға айналып кетеді. Қараңыздар, барлығын енді ішкі ағзамыздың қалыпты жұмысын бұзатын өзіміздің тамақтану рационымыз екен. Енді тамақтанумен қоса ұйқының да біздің ағзамызға беретін пайдасы зор. Осы Рамазан айында кейбір көрермендеріміз ұйқы режимін ауыстырып алды, күндіз ұйықтап, кеште оянып, түні бойы тіпті отбасымен де біздің аулада жүріп, ойнап жүретін отбасыларды бар. Негізі Рамазан айында ұйқы мен сергектіліктің бұзылысы ол дұрыс септігін тигізбейді адамның ағзасына. Себебі бізде тигроид клеткалар деп отырған клеткаларымыз бар. Осы жасушалар стреске ұшырауының салдарынан адам тез көп салмақ қоса, стрестік жағдайға көп душар болады. Және де оның септігі кері әсер етеді. Сол себепті адамның күнделікті режим болу керек, сақталу керек. Және де Рамазан айында ол күндізгі уақытта ұйықтап, түнгі уақытта сергектілікпен жүру деген бір жағынан қараса ол дұрыс емес. Жалпы біз Жазира ханым әрдайым айтамыз ғой, ұзақ өмір сүру пирамидасы, ұзақ өмір сүру қағидасы, денсаулық формуласы тағы да қайталап айта кетейін тыңдап отырған көрермендерімізге. Түнгі сағат 10 мен 2-нің арасындағы ұйқы адам ағзасына өте маңызды. 25 жасқа дейінгі адамдарда түнгі сағат 10 мен 2-нің арасында мелатонин гормоны бөлінген кезде өсу процесі жүреді. Бізде соматотропин деген гормон бар, түнде ұйықтаған кезде бөлінетін өсу гормоны. Ол егер де кішкентай балалар дұрыс ұйықтамайтын болса, 10 мен 2-нің арасында олар яғни бойлары дұрыс өспей қалады, немесе семіздікке душар болады, немесе мүлде азып кетеді гормонның дұрыс жұмыс жасамағандығынан. Ал 25-тен асқан адамдарда түнгі сағат 11 мен 2-нің арасында жасару гормоны бөлінеді. Егер де сіз 25 жастан асқаннан кейін түнгі 11 мен 2-де ұйықтамайтын болсаңыз, сіз ерте қартаясыз, ерте репродуктивтік гормондар бұзыла бастайды. Сондықтан бұл жерде ұйқының маңыздылығы өте жоғары. Ал енді Рамазан айында бір ай сіз ұйқыңызды бұзып алғаннан кейін, осы Рамазан айынан кейін ораза ұстап біткеннен кейін міндетті түрде ұйқының қайтадан келтіру керек. Өте маңызды. Енді қымбатты көрермендер, ашытқысыз нан өнімдері, қара нан жасалған ұн тағамдары сұранысқа ие. Неге? Жалпы ұнның қай түрі денсаулыққа пайдалы, оны біз шағын үзілістен соң айтамыз. Ұлттық арна қосулы болсын.
Тікелей эфирде саулыққа жол іздейтін теледәргер, ертең ораза айт мерекесі, барлық көрермендер осы бір ай бойы Рамазан айында ораза тұтып, ауыз бекітті. Енді біз қалыпты өмірге қалай ораламыз, қалай дұрыс тамақтанамыз, ұйқы режимінде қалыптастыруымыз керек деген дүниелерді бүгін осы хабарда айтып жатырмыз. Студияға келген дәрігерлермен, кеңестермен бөлісіп, дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Амансыз ба, тыңдап тұрмыз сізді. Қандай сауалыңыз бар? Сәлеметсіз бе? Иә, айта қойыңыз. Сәлеметсіз бе, менің атым Меруерт. Менің 6 жаста қызым бар еді. Иә. Қызым сал бойына салмақ келмек толып, іші шығып кетеді. Неше жаста? Шығып кетеді, сол ішіне не алады. Негізі бізге диагноз өтті деп қойып берген, ішекте жел бар деп қойып берген. Бірақ біз дәрілерді іштік. Бір қанша емделді, 6 жасынан бастап, қазір 6 жасқа келдім. Сол ұялады ішінен, бір жерге барса ұялады, іші мен ішім дәу деп, ешқайда шыққысы келмейді. Ал тамақ ішсе, бірақ көбірек ішсе, жүрегім айныды дейді. Қандай дәрігерге көріну керек? Гастроэнтерологқа бару керек па? Педиатрға? Кімге? Негізі кішкентай балаларды қарағанда педиатрдан бастау керек. Сол педиатрдың жолдауымен гастроэнтерологқа барып, бүкіл анализдерді тағы тапсырып, орнықты септігін тауып алу керек. Балаларда болатын семіздіктің себептерде аурулар түріне байланысты болар ма? Тамақтану режиміне ма? Тамақтану, бұл жерде айтып отыр ғой, өт толған деп айтты деп, кішкентай бала, 6 жасар баланың өті бірден тамақтан толуы қалыпты жағдай емес. Бұл жерде асқазан ішек жолдарының бұзылысы анық байқалып тұр. Сондықтан да міндетті түрде біз дәрігер гастроэнтерологына барып қараламыз. Одан кейін қалғанша безін толықтай барлық гормондарға анализ тапсырамыз. Одан кейін ғана барып толықтай ем жүргізеді. Бір ғана дәрігерге барып ем жүргізуге болмайды. Толыққанды тексерістен өтуіңіз керек, қызыңызды міндетті түрде дәрігерлерге апарыңыз. Қандай сараптамадан өту керек, барлығын қарайсыз. Эндокринолог маман, гастроэнтеролог, педиатр, барлығына барып тексерілесіз. Жалпы осы балалардың арасында кездесетін семіздік туралы да біз теледәрігердің бір санында айтқан болатынбыз. Егер сіз осы тақырыптыға сауал, жаңа сұрағыңызға жауап іздеп таппай жүрген болсаңыз, YouTube-тан бағдарламаның қайталауын көріп алсаңыздар болады. Енді біз нан өнімдерін пісірсек, олардың үлпіл деп шып жұмсақ болып пісуін қалаймыз ғой кез келген қыз келіншек. Алайда жоғары сұрып ұнның құрамында ешқандай да дәрумендер жоқ дейді мамандар. Расымен солай ма? Экранға назар салайық. Осыдан 3 жыл бұрын Испаниядағы Навара университетінің мамандары ақ нанды 3 жыл бойы зерттегенін мәлімдеді. Зерттеуге қатысқан 10 мың адам күніне 120 грамм немесе одан көп мөлшерде ақ нан жеген. Тәжірибеден өткен адамдардың семіздік ауруына шалдығу қаупі 40%-ға ұлғайғаны анықталды. Қандай ұн пайдаланасыз? Алғашқы сұрақ осы. Жоғары сорт. Ақ ұннан? Қара нан жек. Негізі высший сорт пайдаланады. Нанның түр-түрі бар ғой, жібереміз. Қара нанды жейміз, диетический, ақ нанды жейміз. Ақ нан? Жоғарғы сорт. Жоғарғы сорттағы ұндарды пайдаланамыз. Жаңағы төменгі сорт оны да пайдалана береміз. Ақ ұнды шығару үшін бидайдың кебегі сыдырылып, өзегі ғана қалады. Бір тонна бидайдан 600 килограмм ақ ұн шығарылады. Қазіргі заманда ақ ұндар өте көп пайдаланып жатыр. Ақ ұнға тек қана ол өзінің ұнын емес, неше түрлі қоспалар қосылады. Даже пищевой отбеливатель бар, сосын разрыхлитель бар, витаминдер қосылады. Соның бәрі келіп түскенде еще дрожжи қосылады. Аштықы енді, аштықы бізде қазір натуральный емес, сондықтан аштықы даже сухой ғой, құрғақ түрінде. Енді олардың бәрі қосылғаннан кейін қамыр иленеді, ол организмге түскесін, оның қорытылу өте ұзақ. Мұндай қоспалар ұнның сақталу мерзімін ұзартады, төменгі сұрыпты ұнды жоғары сұрып түріне жеткізеді. Ғалымдар панифаренді ас үйдің химиялық қаруына да теңеп отыр. Үлкендер бір тілім нанмен ақ өстік, денсаулығымыз жақсы, қазіргілер айта береді дейді. Бірақ ол заманның бір тілім қара нанның құрамы да табиғи аштықыдан тұратын. Қазір бәрі химиялық жолмен дайындалады. Иә, бұрынғы заманда біздің мамаларымыз бір ретте осы айтып едім, мен постоянно айтып осы насихаттап жүремін. Біздің мамаларымыз аштықты қолдан жасаған. Сол баяғы біздің аталарымыздың, мамаларымыздың істеп кеткен технологиясын біз қазір современный технология өзгертіп алған. Оның бәрі құрғақ. Сол сияқты сол дрожжи қазір саласың жылы суға, қант қосасың, кішкене ұн қосасың, прям брожение да үлкен ашып кетеді. Ал бұрынғы заманда оны қолдан жасады. Сол натуральный аштықтан жасалынған нандар жақсы қорытылатын еді.
организмге оның пайдасы зор, пайдасы бар еді, ол қоректендіруші еді. Технологтар сол кездегі табиғи технологияға таң қалады. Термофильді емес, табиғи ашытқы жасап, таба-таба нам пісіріп жататын. Есесіне бұрынғы қазақта аллергия болмайтын. Холестерині артпайтын, қанты көтерілмейтін. Оразайтқа бауырсақ пісіру үшін бүгін ашытқысыз қамыр илеп жатырмын. Өйткені майға пісетін болғандықтан бұның құрамы онсызда майлы. Сондықтан ашытқысыз бауырсақтың ағзаға пайдасы өте мол. Ал бұның құрамы ғанда ерекшелігі неде, оны әрғарай студиядағы әріптестерім айтып береді. Біздің студияға арнайы аспаз шақырдық. Дильназ Мырзамұратқызы, қош келдіңіз. Сіз бауырсақ дайындамас бұрын мен студиядағы дәрігерден және диетологтан сұрайын. Сіздер қандай нан жейсіздер? Екінші, үшінші сұрыптағы нандарды тұтынамын және ашытқысыз нан. Міндетті түрде мен ашытқысыз нан тұтынамын. Малика Талғатқызы, бауырсақ жиі пісіресіз бе үйіңізде? Ертең Ораза айт мерекесі, міндетті түрде бауырсақ пісіреміз бәрімізде, иә? Міндетті түрде пісіреміз, бірақ та өзімнің жейтін наным қара нан. Шын айтсам, мен бұрын жоғары сұрыпты ұндарды іздеп жүретінмін. Қазір бірінші, екінші сұрыптар қайда екен деп сөрелерден қарап жүретін болдым. Жалпы біз ақ ұннан жасалған тағамды өте көп тұтынамыз. Біздің асқазанымызда, ішегімізде не болып жатады? Күнде сайын ағынан жеген кезде. Біз оны деп айтсақ, тек қана біз нанды ғана көбісі ойлайды. Ол нан емес, сіздің жеген күнделікті макарон өнімдері, самсаңыз, жоғары сұрыптағы барлық ұн тағамдарын жеген кезде, көбісі ойлайды, мен су іше салсам, нанымның барлығы кетіп қалады деп. Сіз қаншалықты ағзада су ішкенмен де, нанының барлығы, мынау біздің ішек. Ішек құрылысындағы ашытқы қосылған, ол ашытқы одан сайын көтеріліп, бізде іш қату процесін тудырады. Мынау айтып отырған барлық, дәл мынау көрсетіп отырғанымыз біздің, мында әкеліп көрсетейік, е, мұны. Дәл осындай жылдар бойы жинала беріп, біздің мына барлық асқазан, ішек жолдарының барлығы дәл осылай толып қалады. Содан барып жаңа көбісі айтып жатқан өт толу, бауырға май басу, артық салмақ, жүрек, инсульт, инфаркт осының барлығы мұның нан, оның тағамдарын өте көп мөлшерде пайдаланғандықтан болатын аурулар. Түсінікті. Ал қымбатты көрермендер, ақ ұннан, жоғары сұрыпты ұннан жасалған ұн тағамдарын, тәтті бөлкелерді, нандарды жеуді аз айтамыз, тіпті доғарамыз. Оның орнына басқа бірінші-екінші сұрыпты ұндарды жейміз. Олай болса, енді студияға дәл қазір ашытқысыз бауырсақ қамырын және жеті нан жасау әдісін көрсету үшін біз аспаз Дильназ Мырзамұратқызын шақырдық дедік. Ал сіз қазір бізге дайындайсыз, оны біз енді Байтал кеңес айдарында көрсетеміз. Не қосасыз, қандай әдіспен дайындаймыз? Ашытқысыз қамырды, бауырсақтың қамырын жасау мүмкін бе жалпы? Қайырлы күн, бүгін біз сіздермен ашытқысыз үй жағдайында бауырсақтар дайындауды көрсетемін. Ашытқысыз әрине бауырсақ дайындауға болады, біз ас содасын пайдаланамыз. Біз қазір үй жағдайында бірінші сұрып ұнмен бауырсақ жасаймыз, жетішелпек ашытқысыз жасаймыз. Біз енді ашытқымен оны көтерілсін, үлпілдеп, жұмсақ болып, жақсы болып, біз бірінші қазір бауырсаққа қамыр қоямыз. Не қосып жатсыз? Айран, айран қосамыз, қант қосамыз. Қанты көп қоспаймыз, жай кішкене, дәм беру үшін. Дәм беру үшін тұз қосамыз. Дәптерлеріңізге, телефондарыңызға жазып алыңыз, болмаса YouTube-тан қарап аламыз, көрмей қалдым, естімей қалдым деймін. Біз ашытқының орнына ас содасын пайдаланамыз. Ертең үш күн ораза айтта осылай ашытқысыз бауырсақ, жеті нан, жеті шелпек дейді біздің жақта, дайындасаңыздар болады. Бірінші сұрып ұнын біраз бір қазір қамырды илеп қойған соң, бір 20-25 минутқа қойып қоямыз. Жыл жерге. Сосын қамырымыз қатты ашытқы салғанда көтерілмейді. Біз оны көтерілмей жатырып жүре беруіміз мүмкін. Көтерілмей керек. Енді ашытқы салынбаған соң қамыр қатты ашытқы салғанда көтерілмейді. Айранымыз жылы болу керек пе? Айран жылы болу керек, су жылы болу керек. Өйткені жаңағы қамырымыздың жақсы болса да кішкене бір-біріне қамырды жұмсақтау қылып қоямыз. Ең бастысы қамыр жұмсақ болу керек. Кейде оны көп қосып жібереміз ғой біз. Және қанттың орнына қазіргі таңда
көп жерлерде сатылатын топинамбур деген сироп болады. Сол топинамбурды қоссақ болады. Себебі енді дұрыс тамақтануда жүрсеңіз, жалпы қантты рационнан толықтай алып тастаған дұрыс. Бірінші қамырымыз дайын секілді, е, деліңіз? Екіншісін қалай жасаймыз, не қосамыз? Екіншісін қазір жылы сумен, сұйық маймен жасаймыз. Мұна біздің бір қамырымыз дайын болды. Жұмсақ қылып дайындаймыз. 20 минуттан дейін мінекей дайын болған қамырдан бауырсақ істей бересіз. Енді жеті нан, е, жұқа нан, жеті нанға жылы су. Жылы су, сұйық май қоямыз. Мөлшер бар ма? Енді біз үнемі бауырсақ пісірсек, шамамен сала береміз ғой. Сізде де солай ма? Жоқ, негізі мөлшерім болады. Біз қазір аз жасайтын болғандықта, аз салып отырмын. Тұз қостыңыз, кішкене қант қостыңыз, және енді мына аз содасын үйде кішкене чайный ложкамен аздап саламыз. Қансыз жасауға болатын шығар? Е, бауырсақты да, жетін анды да болады. Әрине, қантсыз. Ол енді дәм беру үшін, тәтті болу үшін қант қосып жатырған сияқты. Е. Сіз қанттың орнына жаңа тағы бір қайталап өтіп кетсеңіз. Топинамбур деген сироп. Топинамбур. Топинамбур сироп. Ол табиғи ма, химия қосылмаған емес? Табиғи, химия қосылмаған табиғи қант. Мінекей, бірінші сұрып ұннан осындай ашытқысыз нан дайындадық. Екі қамыр еледік. Жалпы осы ашытқын үнем жиі пайдалану біздің ішкі органымызда жаңа аштығын жасаған кезде өзі көп бір көтеріледі. Ішімізге кіргесінде солай болады ма? Барлық тамақтар қараңыз. Ішіміз көпіреді ол кезде. Іште ашып кетеді. Ашыған тамақ қалай болады, көз алдыңызға елестетсеңіз. Соны елестетіп тұрмын ғой, аштығын. Дәл біздің исі де бәрі сондай асқазан жаңағы жеген тамағымызды 2-3 есеге ұлғайтып, соның салдарынан бізде асқазанның көлемі үлкейіп кетеді. Неге айтады? Асқазаным үлкейіп кетті, асқазаным үлкейіп кетті. Себебі біздің ағзамызға түскен ашытқының өзі асқазанның көлемін үлкейткеннен кейін адам тамаққа тойымсыз болып кетеді. Мына сыра ішкеннен кейін де іші үлкейіп кетеді. Сол сыраның құрамында да ашытқы бар. Құрамында да ашытқы бар. Арнайы жаңағы арық адамдар сыраның құрамындағы ашытқысын алып ішеді толу үшін. Оның өзі технологиясы сол, адам ағзасына түскен кезде барлық тамақты үлкейтіп аштады. Бұл айтқанда адамның өзін аштып жібереді, сонымен қамыр сияқты жүреді ғой. Біздің қамырымыз дайын болды. Мұны біздің жеті шелпекке қойылған қамырымыз. Бізге керекті болатын заттар сұйық май, су, қант, тұз и аз содасы. Неше минуттан кейін пісіре берсек болады? 20-25 минут жылы жерге қоямыз. Прям бұл аштық салғанда қатты көтерілмейді, алып уже дайын бауырсақ, жеті шелпеміз дайындасақ болады. Енді осы қамырдан... Бұл біздің бауырсаққа қойылған жұмсақ қамырымыз, айрамен қойылған қамыр. Жақсы. Болды. Үй жағдайында ойысты біз қамыр дайындасақ болады. Үйде жасалынған айран, үйде артық қара ненің текерегі жоқ, аштықтың да қажеті жоқ. Жақсы. Бауырсақтың қамырына Дилназ айран қосты жылы, қан тұз қосты, және ас содасын қосты. Ал енді шелпекке сұйық май, жылы су, қан, кішкене тұз, және бірінші сұрыптағы ұнды пайдаландық. Жалпы енді қандай бауырсақ пен қандай шелпек шығады екен деп күтіп отырғандар бар ғой, көрсетейікші, түрі қандай болады екен өзінің? Әдемі болады ма, көтерілмей қалмай ма деп ойымда отырған. Бұл біздің бауырсағымыз. Қалай көтерілген? Осындай айрамен қойылған қамырдан осындай әдемі бауырсақ, және осындай сумен, сумаймен қойылған қамырдан осындай әдемі жеті шелпек шығады. Есі күшті шығып тұр. Есі күшті шығып тұр, иә. Енді мінекей үш күн ораза айтта осылай аштықсыз бауырсақ пен шелпек дайындап, бұны тек осы ораза айт емес, жалпы күнделікті өмірде қалыптастыруымыз керек. Ұнның басқаша түрлері бар ма? Әрине, қазіргі таңда қара ұннан басқа. Қара ұн және көбінесе адам ағзасына пайдалы, ол қара құмық ұнын пайдалансақ болады, немесе жүгері ұны өте пайдалы. Күріш ұны ол дұрыс көтерілмейді, және кішкене қорытылуы ауырлау болғандықтан күріш ұнын көп пайдаланбау керек. Қара құмықтың да ұны болады? Қара құмықтың ұны болады, жүгері ұны болады. Одан кейін ең пайдалы ақуыз белокқа бай ол нут. Сол ұнды пайдалансақ болады, алмастырып.
дүкен сөрелерінде және қазір аштықсыз нандар деген бар. Сон алуымыз керек, е? Мүмкіндігінше. Мүмкіндігінше аштықсы қосылмаған нандарды. Немесе үй жағдайында аштықсыз, аштықының орнына жаңағы айтқандай сода мен айранды қосып жасауға болады. Онды және осы кезде бір айта кетейін, бағана да бізге көрерменіміз хабарласты. Іш қату қазір көп адамдарда осы нанның салдарынан іш қату процесі болады. Сол кезде үй жағдайында нан жасаған кезде клетчатка немесе псилиумды қосып жіберсеңіз, аштықының орнына тамағыңыз жақсы қорытылып, іш қатудан құтыла аласыз. Бағдарламамыз аяқталып қалды. Қысқа нұсқа қандай кеңес, жақсы тілек айтасыз бүгінгі бағдарламаның соңында көрермендерге? Жалпы бүкіл Қазақстан жамағаты Рамазан айының соңғы күні барлықтарыңыздың ниеттері қабылданып, жалпы жан тәндеріңіздің саулығын және де ас адамның арқауы дегенімен астарыңыз дәмді болып, және де осы келе жатқан айт мейрамының барлық отбасылардың өз отағаларында, отбасында қабылдауларыңызды және де бірге болуларыңызды. Рахмет, сіздерге рахмет, Дильназ, сізге үлкен рахмет. Үйге барып осындай сіз айтқан қамырмен мен де шерпекпен бауырсақ пісіретін боламын. Құрметті көрермендер, барлықтарыңызға Рамазан ай аяқталып, ораза айт мерекесі келе жатыр. Құттықтаймыз. Денсаулықтың кепілі дұрыс тамақтану мен ұйқы режимі екенін ұмытпаңыздар. Және мөлшерді түрде су ішуді де ұмытпаймыз. Жылы су. Ал енді теледәрігердің келесі санда кездескенше өздеріңізге аман сау болыңыздар дейміз. Рахмет.